Ассаламу алейкум, спорт сүйер қауым. Алматы арнасында Универсиада күнделігінің кезекті шығарылымы. Мен Арнат Дүйсен. Біз бүгін сұңқар шаңғы трамплин кешені жайында толығырақ айтып, Универсиада қатысатын спортшылармен таныстырамызды әрі қарай жалғастыратын боламыз. Ендеше біз хабарымызды бастаймыз. Көктөбедегі телемұнара Алматы қаласының керемет нышандарының бірі. Сонымен қатар, ол қала халқын теле және радио сигналмен қамтамасыз етеді. Ал универсиада кезінде сапалы хабар тарату үшін телемұнара қызметкерлері қызу дайындық үстінде. Универсиада маңыздылығы жағынан олимпиада ойындарынан кейін екінші орында тұрған жарыс. Әлемнің 59 елінің саңлақтары бақсына сатын сайысты көргісі келетіндер қаншама. Сондықтан жоғары сапалы тікелей көрсетілім ұйымдастыру маңызды. FISU мәліметтері бойынша 28-ші қысқы универсиаданы әлемнің 80-нен аса елінен 1 миллиард көрермен тамашалайды. Жарыстарды ашылу және жабылу салтанаттарын Ewrosport және Ewrosport 2 телеарналары, сондай-ақ Ресей, Қытай, Корея мен басқа да елдердің жетекші спорт арналары тарататын болады. Телевизиялық жолсеріктік сигнал арқылы спорттық шараны Еуропа, Америка, Азия, Африка, Австралия және Океания көрермендері тамашаламақ. Анықтық деңгейі HD TV стандартына сай. Халықаралық хабар тарату орталығы тәулік бойы жұмыс жасайтын болады. Қазақстан бойынша тікелей көрсетілімді Қазақстан, Хабар және Қазспорт телеарналары өз мойнына алған. Соның арқасында универсиада кезінде жас спортшыларымыздың өнерін күн ұзақ бойы тамашалай аламыз. Менің артымдағы мониторларға қазақстандық телеарналардың сигналдары келіп түседі. Одан соң, мұнда отырған оператор мамандар ол сигналдарды қабылдап, ешқандай қателіктердің болмауын қадағалайды. Ал соңғы қадам, ол сигналдар мына мониторлар арқылы Алматы қаласы мен оның маңындағы елді мекендерге таратылады. 28-ші қаңтар мен 8-ші ақпан аралығында еліміздегі әрбір теледидар мен сандық құрылғылар универсиада толқынында болады деген үміттеміз. Спортшыларымызға бірге қолдау көрсетейік. Хабар таратуды іске асыратын техникалық мамандар ғана емес, шетелдік көрермендер еліміздің спорттық шараны өткізу деңгейі жайында жағымды пікір қалыптастыру үшін журналистердің жұмысы да аса маңызды. Өткен жылдың қараша айынан желтоқсанның 29-ына дейін отандық және шетелдік бақ өкілдері тіркеуден өткен болатын. Универсиада күнделігінің түсірілім тобы да аккредитациядан сәтті өтті. Универсиада кезінде хабар тарату үшін шетелдік журналистердің 60-қа жуығы және отандық журналистердің 600-і тіркелген. Олардың барлығына мынадай бір бейджик пен нұсқаулық таратылады. Медиа нұсқаулықта универсиаданың бағдарламасы мен спорттық нысандар туралы ақпараттан бөлек Қазақстан тарихы мен мәдениеті жайлы жазылған. Шетелдік тілшілердің қалада жүріп тұруын жеңілдету үшін арнайы карталар да жасалды. Ал баспасөз орталықтарының қызметкерлері үнемі көмек беруге дайын екенін айтуда. 19 қаңтарда біз журналистерге бейджиктерін таратуды бастадық. Бұл құжат тілшілердің спорттық нысандарға еркін кіріп шығуын қамтамасыз етеді. Ал егер де бір қиындықтарға тап болып, сұрақтар туындап жатса, баспасөз орталықтарына келсе болады. Немесе колл-центрге хабарласса да, көмектесуден аянбаймыз. Жақында Алматы арена кешенінде баспасөз мәжілісі өтті. Жиынның барысында универсиаданың медаль топтамалары таныстырылды. Медальдар біздің универсиада брендіне және Халықаралық студенттер федерациясының талаптарына сәйкес жасалды. Сонымен қатар универсиада Алматыда өтіп жатқандықтан қаланың бренд белгісін таңбаладық. Шараның ұраны үш тілде көрсетілген. 28-ші дүниежүзілік қысқы универсиадада 2000-ға жуық спортшы өнер көрсетіп, спорттың 12 түрінен 85 медаль сарапқа салынады. Сонымен қатар жиын барысында универсиада кезінде ұйымдастырылатын мәдени шаралар да атап өтілді. Аттың құлағында ойнап, көкпар тартып, күш салыстыруға үйреніп қалған қазақ халқы үшін кёрлинг таңсық болатын. Ұлттық олимпиада комитетінің мүшесі Виктор Ким осы спорттың елімізде дамуына елеулі үлес қосқандардың бірі. Ол Наганадағы олимпиада кезінде кёрлингтен өткен алғашқы жарысты көріп, оны ұнатқаны сонша елге орала салысымен кёрлинг федерациясын құруға кіріседі. Ойындағысын іске асырды да. Қазіргі таңда кёрлинг федерациясының ел бойынша 10 бөлімшесі бар. Тіркелген спортшылар саны 820.
тренерский совет приняли решение. Біз Қазақстанның 9 аймағындағы спортшылардан ұлттық құраманы жинадық. Олардың барлығы көрлік десе ішкен асын жерге қоятын. Осы спорт түрме шұғылданғысы келетін қыз жігіттер. Командамызда қазір Алматы, Ақмола, Жамбыл, солтүстік Қазақстан және де басқа да облыстардан 20 адам бар. Барлығы өнер көрсетуге сақадай сай. Универсиадаға Ресей, Швейцария, Чехия, Германия, Швеция, Канада, Оңтүстік Корея, Жапония секілді елдерден әлемнің мықты командалары қатысады. Әрине, олармен бәсекеге түсу қиын болмақ. Алайда біз бар күшімізді саламыз. Еліміздің кёрлингтен ұлттық құрамасы универсиадаға орай қараша айында Оңтүстік Кореяда оқу-жаттығу жиындарын өткізді. Одан өзге, олар Тынық мұхит Азия чемпионатына қатысып, жүлделі орынмен оралды. Ал дайындықтың қорытынды кезеңі Алматыда өтіп жатыр. Универсиадаға дайындығымыз қызу жүріп жатыр. Жарыстар жақындаған сайын бәріміз толқып жүрміз. Өйткені өз елімізде сайысқа түсу біз үшін үлкен жауапкершілік. Біздің ойындарымызды жанкүйерлеріміз тамашалайтындықтан бар күшімізді салып, аянбай ойын көрсетуіміз қажет. Шаһарымызда өтетін байрақты бәсекеге небәрі бір апта қалды. Оғландарымызға жеңіс тілейміз. Универсиада күнделігі өз жұмысын жалғастырады. Бүгінгі кім қатса да айдарының кезекті қонағы біз осы универсиада ойындарына қатысатын спортшыларды таныстырумен жалғастырамыз. Бүгінгі кейіпкеріміз кёрлингтен ұлттық құрама мүшесі Абылайхан Жүзбай. Абылайхан, біздің арнамызға сұхбат беруге уақыт тапқаныңыз үшін алғыс айтамыз. Ең алғашқы сұрақ, көңіл күйің қалай? Көңіл күй жақсы. Бәрі жақсы. Әңгімемізді бастасақ, енді санаулы күндер қалды, бір ақ апта қалды қарасақ университеттің басталуынан. Жалпы дайындық қалай болып жатыр? Енді универсиадаға дайындық өте қызу үстінде. Біз универсиадада енді өзіміздің намысымызды, елдің намысын қолдан бермеуге тырысамыз. Шетелге оқу жаттығу шыққан жарсын? Шетелге е, оқу жаттығуларына зборға шығып тұрамыз. Көбінесе осы Корея мемлекетіне шығамыз. Басқа Прагаға, Чехияға, Прага қаласына шығып тұрамыз көбінесе. Германияға шықтық. Бұлай үлкен жарыстарға қатысып жатырмыз. Енді оқу жаттығуда көбінесе осы Корея мемлекетіне шығып жатырмыз. Зборларға. Көрермендердің естеріне салып кетейік. Құрметті көрермендер, дәл қазір біз Алматы аренаның қосалқы мұз айдынында тұрмыз. Осы жерде кёрлингтен жарыс өтетін болады. Осы Абылайхан Жүзбайлар, ұлттық құрамада кім бар сенен басқа? Ұлттық құрамада менен басқа тағы 4 бала бар. Бір бала ол қосалқы, запасной да отыратын бала. Мен капитан командой бар, Ким Дэниел деген. Ким Дэниел и мен 3-ші номер одан кейінгі капитан командой қасында боламын. Ол екеміз жаңағы спорт және туризм академиясында оқимыз. Біз уже 2-ші курста оқып жатырмыз. Ал басқа тағы бір бала бар. Ол неден солтүстік Қазақстан облысынан келген. Сосын Ахмат Ренас деген бар. 1-ші номерде ойнайтын шығар. Ол жағын әлі шешкен жоқпыз. Сосын тағы қосалқы да бар. Ергебай Тамерлан деген. Сол бесеуміз ойнап енді өнерімізді көрсетеміз. Енді бұл кёрлинг спортынан осы универсиада кезінде кімдер сіздерге қарсылық көрсетеді? Жалпы осы фавориттер кім осы кёрлингтен? Енді бізге қарсы көрсететіндер 9 команда, бізбен санағанда 10 команда болады. Енді алдыдағы командалар деп енді сол Канада, Қытай, сосын Норвегияларды айтар едім. Өйткені солар ең алдында болып тұр, қазір үздіктердің алдында болып тұр. Олар енді мужской үлкендер арасында, ал университеттің арасындағыларды ол жағын анық-қанығын білмедім. Оны жарыс жол көрсетеді дейсің ғой. Бірақ Норвегиялар, олар үздіктер қатарында болды. Оларды осы университеттің командалары ең ұтқан командалардың бірі екен, ал басқа өздеріндегі ұтқан командалар жоқ екен. Не де болса енді жеңіс тұғырынан көрмесеңіздер де сіздерге сәттілік тілейміз, жеңіс тілейміз. Бұл да бір біз үшін тәжірибе ғой, тәжірибе алмасып өзге елдің спортшыларымен. Құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетеміз, бүгінгі универсиада күнделігі кім қатса да айдарының кейіпкері болған кёрлингтен ұлттық құрама мүшесі Абылайхан Жүзбай. Бүгінге осы, алдағы Алматы арнасында универсиада күнделігінде қайта қауышқанша аман сау болыңыздар.